Ассалаумағалейкум қазақ елі, отандастар, жерлестер, туыстар, бауырлар. Мен Мағжан қыздарыңыз, әдеттегідей Америкадан алдарыңызға шығып тұрмын. Бүгінде шыға салысымен өздеріңізден лайк жөнінде сұрай кетейін. Әрі осы менің арнамды тіркелмей көріп жүрген кісілер болатын болса, тіркеле кетулеріңізді сұраймын. Әрине, егер ол сіздердің бас қауіпсіздіктеріңізге ешқандай қауіп төндірмейтін болса. Қауіп төндіреді деп қорықсаңыздар, жалған аккаунт ашыңыздар, сол жерде бәрін жазыңыздар. Жалған аккаунт жайлы мынау ұры биліктің шабармандары жуындысына тойып жүрген арсыздары жақсы біледі. Біздердің осындай видео жазбаларымыздың астында неше түрлі жаман өздерінің комментарийларын қалдырып жатады. Мұны солардан үйренсеңіздер болады. Жаман жағын емес, жақсы жағын қалай жалған аккаунт ашу жөнінде. Ал тақырыпқа келетін болсақ, тақырып ендігі естіп үлгерген шығарсыздар. Кешеде салғанмын өзімнің жаңағы постымда. Мынау Иманғали Тасмағамбетов, қазір халық арасында Иванғали Тасмағамбетов болған. Мұны сол айтып жатыр, айтқанда пост жасапты. Егер де мынау Ресейге сыртқы күштер кіретін болса, ОДКБ біз барып сол жағы Ресейге көмектесеміз деп. ОДКБ-ға қаншама ел кіретінін білесіздер, оның ішінен жағы Армения шығып кеткен болатын, шығып кеткенде заморозили. Ал мынау біздің арсыз Иманғали, бұны өздеріңіз білесіздер, шаңырақтан білесіздер, шаңырақты шайқалтып, қаншама халықты қырған, Арон Атабектің басын жұтқан, одан қалды мынау кеше күні қаңтарда ләм-мим демей отырған, одан қалды да, одан да көп мынау қазақтың алдында күнәға әбден батқан, бүгінгі күні енді тіпті өзінің бетін ашты. Бұны жаңағы жерлестері, бұл нағыз азамат, иман жүзді, иманы бар, сол үшінде Иманғали деп. Бұл Иманғали емес, ендігі Иванғали болды, Диванғали болды. Міне бірде-бір жаңағы халқына жаны ашымаған. Енді міне өздерінің кеше күні шақыртып, сол ОДКБ-ны шақыртып, халқымызды қырғаны былай тұрсын, енді біздің балдарда барып, сол Ресейге көмектесіп, Украина мен Ресей соғысына салмақшы, Ресей жағында соғыстырмақшы. Халқым, ойланыңдар, ояныңдар. Мынау әскерде жүрген балдарыңызға сақ болып отырыңыздар. Мынау Ресей соғысы басталғалы, Украинаға басып кіргелі, бұл Қазақстанға аузын ашып отырды. Сол кездерде қауіп қатты төнді. Мынау халық шуламағанда, осындай резонанс тудырмағанда, талай балдарын барып жағы әскерден алатын еді. Бүгінгі күні енді сақ болып отырыңыздар, әлде де балдарыңыздан, ұлдарыңыздан, әскерде жүрген, далада жүрген, түзде жүрген ұлдарыңыздан хабардар болып отырыңыздар. Қайда жүргенін, не істеп жатқан командирлерінен де отчетты алып тұрыңыздар, абай болыңыздар, сақ болыңыздар. Бұл енді көріп отырсыздар әлемдік жағдайдың қандай болып жатқанын, сол үшін де енді етек жеңіңді жиятын, естеріңді жиятын кез келді қазағым. Сақ болыңдар, абай болыңдар, ортамызды толтырыңдар, мынау ұяшықтарды ашуды тоқтатпаңыздар, ұяшықтарды ашыңдар деп жаңағы Аблязовтың айтқанына қаншама жыл болды. Мен де айтып жатырмын. Бұл ұяшық егер жаңағы менің айтқаныммен, Аблязовтың айтқанымен істегіңіз келмейтін болса, мынау астыртын жүріп жатқан тіршіліктерден хабардар болыңыздар. Өзіңіз күш жинаңыздар. Тек қана біртіндеп шығып, билікке берілмеңіздер, билікке жем болмаңыздар, билікке сіздерді түрмеге қаматқызбаңыздар, қамалмаудың амалын жасаңыздар. Міне соны айтқым келді. Бүгінгі күні тағы да мынау Аблязовтың жинап жатқан қоры, ертеңгі келе жатқан X күні мынау билікті түп тамырымен алып тастауға қажет қаражаттар. Сол үшін сол жаққа шамаларыңыз келгенше 1 теңге, 2 теңге, 100 теңге аударып отырыңыздар. Ертең батырларымыз билікті қолға алған күні сол аударған аударымдарыңыз 100 есе болып қайтарады. Ортамызды толтырыңдар. Өзге ұлт өкілдері ортамызға кеп қосылам деп жатса, Қазақстан үшін күресем деп жатса, елім жерім деп жатса, өзегінен теппеңіздер, ортамызға тарта біліңіздер, ортамызды кеңейтіңіздер. Сөйтіп мынау келе жатқан X күні батырларымызбен бірге бір ауыздан бейбіт те берекелі, әділ Қазақстанымызға бет бұрайық. Алға қазақ елі.